Асығудың алды ажал арты қайғы. Атырау облысы жол көлік оқиғасынан көз жұмғандар саны бойынша көш бастап тұр. Жаға ұстатарлық дерек тәртіп сақшылары жүргізген статистикалық мәліметтердің нәтижесінде белгілі болды. Темір тұлпарға мініп келместің кемесіне мініп кеткендер әртүрлі себептермен ажал құшқан. Діттеген жеріне жете алмай, ғұмыры қысқа қайырылғандар жайында қайраттың жұлдызы тарқатып айтсын. Жолдағы апат қауіп-қатер өлім жетімнің 20% автокөліктердің соқтығысуынан тіркеліп жатады. Бір ғана Атырауда соңғы бір жылда 23 адам жол үстінде мерт болды. Бұлай арту тенденциясының себебі жүргізушілердің бейқамдығы, бірін-бірі басып озамын деп жылдамдықты асыруы, мас күйінде көлікті тізгіндеуі, одан қалды жолдың тарлығы тағы бар. Трагедияның көбі трассаларда кездеседі. Жол сақшылары талай рет айтып, профилактикалық жұмыстар жүргізгенімен нәтиже қаланың ішінде көбіне көп мына Махамбет көшесінде ұзын көше және де мына Сырымдат көшесінде осы соңғы 1-2 күндікте жол көлік оқиғасы орын алған. Мына қоғамдық автокөлікпен маршрут автокөлігімен номері 8-ші қоғамдық автокөлікпен орын алған. Онда жаяу жүргінші белгіленбеген жерден өткен уақытта жол көлік оқиғасы болды. Арты қазаға жалғасты. Біздің елде жыл сайын заңды күшейтіп жатса, шетелде бірнеше шектеу қойған. Ал осы ретте бір-екі мысал келтірсек, жол сапасы жөнінен әлемде алдыңғы орында тұрған Ұлыбритания жолда мерт болғандардың саны жөнінен ең төменгі көрсеткішке ие. 100 мың тұрғынға 5,5 деңгейде. Жаяу жүргіншілерді қағып кету оқиғасы 40 жылда 78%-ға азайған. Бұл елде көлік жүргізіп отырып, темекі шегуге, тамақ ішуге болмайды. Ақшта да жол көлік оқиғалары азаюда, бұл мемлекеттің барлық штаттарында ұялы телефон ұстап, көлік жүргізуге қатаң тыйым салынған. Жол ережелерін көп жағдайда шетелдік көлік мінген азаматтар бұзатын көрінеді. Бір ескерту алса да қайталап жатады дейді жол инспекторлары, ал айыппұл төлеуге келгенде ізін суытады. Құқық бұзушылықтар өте көп атқала аумағында. Сол бойынша бізде қазір күннен күнге құқық бұзушылықтары көбейіп, сол бойынша жұмыс атырып жатыр. Тұтас отбасын жалмаған жол апатына қатысты ақпаратқа да қоғам селт етпейді, өйткені ет үйренген. Өкініштісі осы. Десе де талайлардың тағдыры үзілген трассадағы апаттың салдары әлі зерттелуде. Қайраттың жұлдызы Жарылғаш Жалғасов, жаңалық қызметті.